саламатсыздар ма көріп отырғандарыңыз азаттықтың жақан жаңалықтары Дүние жүзінде және қазақстанға жақын аймақтарда болып жатқан кейбір маңызды халықаралық оқиғаларды шолып шығайын исламабатта пәкістан ауғанстан қытай мен ақш өкілдері кабул мен талибанды бітімге шақыру бойынша маңызды төрт жақты келіссөз бастады соңғы он шақты жыл бойы талибанмен тоқтаусыз ұрыс жүргізіп келген ауған үкіметі исламабадта пәкістан қытай мен ақш өкілдері жиналған бейбіт келіссөзге қатысып жатыр делегаттар бұл диалог кабул мен талибанның келіссөз жүргізе бастауына негіз болады деп үміттенеді бірақ қазір өз арасында жікке бөлініп ортақ өкіл шығара алмай жатқан талибан дүйсенбі күнгі исламабадтағы жиынға қатыспады ауған үкіметі мен талиптердің арасындағы соңғы келіссөз жүргізу талабы былтыр жүзеге аспай қалған оған кабулдың талибан жетекшісі мулла омардың өлген туралы хабарды жариялап жіберуі себеп болған талибанның жаңа басшысы мулан мансурды мұхаммед расул бастаған басқа топ мойындамай жатыр үкімет әскері қоршау алып көтерілісшілер беріспей жатқан сириялық қалалардың бірі мадаяның тұрғындары аштан өліп жатыр деген хабар шығысымен біріккен ұлттар ұйымы гуманитарлық жәрдем жіберді біріккен ұлттар ұйымының азық түлік бағдарламасы бастаған бірнеше халықаралық агенттік сириядағы мадайя қаласына жәрдем жіберді қажетті азық түлік дамаскінің түбіндегі бір қоймадан жөнелтіліп жатыр агенттіктің мәліметінше азық түлік қаладағы 40 мың адамға бір айға жететіндей көлемде күзетпен жіберіліп жатыр арнайы қораптарға күріш ұн өсімдік майы тұз қант пен түрлі бұршақ дақылдары салынған ас әзірлейтін мүмкіндігі жоқтар үшін қалбырға салынған тамақ та бар сирияда 5 жылға созылған азаматтық соғыс кезінде мадайя сияқты көптеген қала қарулы топтардың иә әскердің блокадасына түсіп қалады қақтығыс кезінде өлгендер саны 250 жүз елу мыңнан асып кеткен әлден, әлден. ресейде ақш долларының курсы совет одағы құлағалы бергі ең жоғарғы шарықтау шегіне жетпекші яғни бір доллар 76 алты рубльге барабар болып тұр бұған дүйсенбі күні бір баррель бренд маркалы мұнай бағасының 33 долларға дейін құлдырауы себеп болды дүйсенбіде ресейдің уралс котировкасы тікелей тәуелді бренд маркалы мұнай бағасы бір баррельге 33 доллар болып арзандай түсті бұған қытай экономикасының баяу өсуі әсер еткен арзандаған мұнай бағасымен бірге ресейдің валютасы әлсірей түсті биылғы алғашқы биржалық саудаға рубль 2004 мың төртінші жылдан бері болмаған төменгі курспен шықты дүйсенбі күні ақ бір ақш доллары жетпіс алтыда қырық тоғыз рубльге тең болған ал центробанк сейсенбі күнге белгілеген ресми курс жетпіс бесте тоқсан бесті көрсетіп тұр бұл ресейдің тәуелсіздік кезеңіндегі доллардың ең жоғарғы өсу биігі бірқатар мәскеулік тұрғын валютаның әлсіреуіне наразы евгений есімді мәскеу тұрғыны рейтерске биліктің рубльді нығайту үшін нақты бірдеңе жасап жатқаны көрінбейді жалпы ахуалда жетісіп тұрған жоқ бүкіл үзіне жек жеккөрінішті ел болып отырмыз деді ресейдің биылғы бюджеті бір баррель мұнай бағасы елу доллар болады деп жоспарланған еді германияның кельнь қаласында жаңа жыл түні қыз келіншектерге тиіскен мыңдаған бөтен адамның ісін тексеріп жатқан өкіл bbc ге күдіктілердің негізінен солтүстік африка мен сириядан шыққан босқындар екенін растады германия үкіметінің кельдегі шабуылды тексеріп жатқан өкілі ральф яйгер кель полициясын дөрекі қателік жасады деп айыптады желтоқсанның отыз бірі күні бейтаныс ер адамдар тиісті деп шағымданғандардың саны 500 жүзден асып кеткен солтүстік рейнвестфал аймағының мемлекеттік ішкі істер министрі ральф яйгер ұсталған он тоғыз ішінде германияға солтүстік африка мен сириядан былтыр келген босқындардың бар екенін мәлімдеді кельдегі бұл шабуылды шұғыл тексеріп қоғамға жария етпеген үшін қала полициясы қатты сынға былтыр миллионға жуық мигрантты қабылдау саясатын жариялаған канцлер ангела меркельдің шешімінде айптаушылар айыптаушылар бар қырғызстанның Қарағол қаласы қысқы маусымда да шетелдік туристер жиі келе бастаған мекенге айналды инфрақұрылымы нашар болса да демалушыларды бұл орынның табиғаты мен арзандығы өзіне тартады мың сегіз жүз алпысыншы жылдары қытайға баратын жолдағы әскери бекініс ретінде салынған қарақол қазір ыстықкөл облысының орталығына айналған бұрынғы өнеркәсіп орталықтарының орнын тау шаңғысын жалға беретін туристік фирмалар басқан қаладан алатаудың теріскей бетіне жиырма ақ минутта жетуге болады америкалық саяхатшы блогер стивен Лиой – қарақолдан тау шаңғысы базасына келіп кету небәрі елу алпыс доллар екен мұнда келіп демалу әсіресе еуропалықтар үшін тиімді екенін айтады бірақ қарақолдықтар үшін бұл бағалардың өзі қымбат көрінеді сол себепті шаңғы теуіп жүргендердің көпшілігі швейцариялық мына дэвид вивальда сияқты шетелдіктер бүгінгі хабарымыз осы тұста тәмам болды жаған жаңалықтарын азаттықтың қалта телефон қосымшасы мен ютуб парақшасында да көруге болады тағы жүздескенше күн жақсы